кеткен Юанга биз Skype аркылы байланышка чыгып, көз айым болуңуздар, сұхбат курайык. Сонун мен Skype желисинин хабарлашып жаткандыгын эсип турган чыгарсыздар. Биз Юан Смитке хабарлашып жатабыз. Азыр байланышта биздин режиссерлер тобу, чыгармачылык тобумуз орнаткандан кийин. Юан. Кайрылып таң Юан. Калыңыз калай? Жаксы, жаксы, рахмет. Кашан уяндыңыз? Көңүл кеңиз калай? Жаксы. Жаксы. Казак тилине кызыгуучулугуңуз калай пайда болду? Айтып бериңизчи бизге. Мен барлығы мен бакалавр дәрежесін оқығанда басталды. Менің мамандығым халықаралық қатынастар, мен орыс тілі болды. Және мен Мәскеуде бір семестр оқыдым. Мен Мәскеуде болғанда алғаш рет Орталық Азиядан келген адамдармен кездестім. Сондықтан мен сол аймағындағы елдер туралы біле бастадым, және түркі тілдері туралы біле бастадым. Тамаша. Ең соңында мен қазақ тілін үйренуге шешім қабылдадым. Қандай жақсы шешім. Неге сізге кім көмектесті осы тілді жылдам екі айдың ішінде үйреніп кетуге? Басында мен интернеттен тапқан ресурстармен грамматиканы білдім, және мен өзім оқыдым. Бірақ мен ешқашан ешкіммен сөйлескен емеспін. Сондықтан шамамен екі ай бұрын мен Али Жумали есімді мұғаліммен онлайн сабақ ала бастадым. Мен оны italki.com сайтта таптым. Тамаша. Иван, енді бір мақтап жіберуге рұқсат етіңіз. Сіздің жұрнақ жалғауларыңыз, сөйлем құрау тәсілдеріңіз, нағыз бастауыш пен баяндаушты қоя білуіңіздің өзі, біз нағыз қазақтың өзінің стилистикасынан тайып тұрған жоқ. Енді қазір сіз Австралиядасыз, иә? Қазақстанға келу жоспарда бар ма? Мен кешірім сұраймын, Иван қазір Сеул қаласында екен ғой. Иә, мен бір күні Қазақстанға барғым келеді. Мен Қазақстан саяхаттық видеолар көп көрдім, және мүмкін дегенше тезірек келуді жоспарлап отырмын. Наурызда келсе жақсы болатын сияқты. Өкінішке орай, мен қазір коронавирустың салдарынан Австралияға бара алмаймын, сондықтан мен Қазақстанға қашан бара алатынымды білмеймін. Енді бұйыртса, осы карантин барлығы аяқталғаннан кейін Иван, сізді күтеміз. Иә, шақырамыз наурыздың қарсаңында. Енді өзіңіз қазақша бір ән айтып, өлең оқыңыз келмей ма жалпы, немесе ән айтып көрдіңіз бе? Қазақ тілінде. Қазақ тілінде. Ән айтып, шынымды айтсам, мен музыканы көп тыңдамаймын. Бірақ маған Димаш Құдайбергеннің Жұлдызым әні ұнайды. Тамаша. Тамаша. Сіз Диэрстің құрамында барсыз ба сонда? Әрине, қалаймыз, ән шырқап берсеңіз, тіптен керемет. Жанады толтырма жақса мұңға, ойымнан кетпейсің қасқағымда. Көгемде бол жез бол күлім десең, мен жүрген қаланың мәңгі аспанында. Керемет, қол жетек қойсақ болады осы ретте. Иван, сіздің қазақшаңыз да, ән айтуыңыз да тамаша екен. Сонымен тағы бір сұрақ, енді қазақша үйрену қиын ба екен? Алло? Қазақша үйрену қиын ба екен? Қиын болды ма сізге қазақша үйрену? Байланыс дұрыс емес болып тұрған секілді. Сәл естілмей жатқан секілді. Техникалық ақауларға байланысты. Дегенмен үлкен алғыс білдіреміз, Иван мырзаға.